Қарызға батқандар енді несиеден қағылады. Өскемендегі пәтер иелерінің кооперативтері борышкерлермен күресті күшейтті. Олар несиелік бюромен келісіп, қарызы бар тұрғындарды қаржыдан шектеуді ойластырып отыр. Себебі қала тұрғындарының кооперативке берешегі қазірде 250 миллион теңгеден асып кетіпті. Қарызды сот арқылы өндіре алмаған соң, басқа амалымыз қалмады дейді сала мамандары. Пәтер иелері кооперативіндегі күнделікті жұмыс қарыз санаумен басталады. Тұрғындардың тек 70% ғана кооперативтер мен басқарушы компанияларға жарнаны уақытында төлейді. Қалғаны айлап, тіпті жылдап төлемей жүріп алады. Үш айдан асса ақшаны сот арқылы өндіріп алуға болады, бірақ одан да нәтиже шамалы. Даже пройдя и получив решение сюда. Қолымызда сот шешімі болса да, көп жағдайда ақшаны ала алмаймыз. Өйткені бұл жерде сот орындаушылары жұмыс істеу керек. Ал оларға мұндай істер тиімсіз. Себебі қарыз ақшаның сомасы аз. Өскеменде 1700-ден астам көпқабатты тұрғын үй бар. Жарнаны уақытылы төлейтін тұрғындар ауланың таза болуын, жарық пен судың уақытылы беріліп, жөндеу жұмыстарын жүргізуді талап етеді. Қаржы тапшы болғандықтан мұның бәрін дер кезінде жасау мүмкін емес. Жеке пәтер иелері кооперативтерінің қауымдастығы несиелік бюромен бірлесіп, борышкерлерге несие беруге шектеу жасау жөнінде шешім қабылдады. Қазіргі таңда бұл бағытта жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Осы күні 29 адам қарызын төледі. Кооператив пен тұрғындар арасында қаржыға қатысты дау болмас үшін арнайы сайт жасалған. Бұл жерде жиналған ақшаның, атқарылған шаруаның есебі бар. Қай борышкер үшін бүкіл көпқабатты үйдің адамдары жапа шегіп отырғаны да жазылып тұрады. Жеке пәтер иесі кооперативтерінің төрағалары борышкерлерге басқа да қатаң шара қолдануға бел буып отыр. Нақты айтқанда, қарызы көп тұрғындардың көлігі мен жылжымайтын мүлігін сатуға, айырбастауға шектеу қою туралы ұсыныс айтуда. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.